Көпшілікті әуре сарсанға салған жалған ақпарат. Ақтау қаласында 2006-2007 жылы үймен жер кезегіне арыз жазып тіркелгендерге жер телімі беріліп жатыр деген өтірік хабарлама тараған болатын. Осыдан кейін қалалық әкімшілікте қабылдау күндергемінде 500-ге жуық адам кезек көтіріп әлекке қалып жүрім. Жұртты WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы жалған ақпаратпен құлақтандырған адам қазір іздестірілуде. Бұл туралы Ақтау қалалық жер қатынастар бөлімі мемлекеттік мекемесі басшысының міндетін атқарушы Жандос Романов осылай деп баяндады. Жалпы Ақтау қаласының бас жоспарына сәйкес 2012 жылы бекітілген бос аумақтардың барлығы көпқабатты тұрғын үй, коммерциялық бағытта және әлеуметтік нысандарға қаралған. Жаңа бүгінгі таңда әлеуметтік желіде тарап жатырған Ақтау қаласының аумағынан жеке тұрғын үй құрылыс үшін жер учаскесі берілді деп жатырған мәліметтердің барлығы жалған. Ресми түрде біз оны хабарлай аламыз солай.